Саламатсыздар ма оқушылар? Амансыңдар ма? Отыра қойыңыздар. Сабағымызды бастау үшін бір-бірімізге жақсы көңіл күй сыйлайық. Жақсы келе қойыңыздар. Мына шаңырақты басу арқылы жақсы сөздер бір-бірімізге тілейік. Нәтиже. Жарайсың. Өсу. Дос. Жау. Жетістік. Еңбек. Жақсы. Мейірім. Даму. Білім. Сәттілік. Сенім. Жеңіс. Жақсы, жарайсыңдар. Енді балалар, оқушылар топқа бөлінеміз. Топқа бөліну үшін мына шаңырақ әдісі арқылы шаңырақтағы оқушыларды алайық. Оқушылар, бүгін сабағымыз 10 балдық жүйемен бағаланады. Біріншісі өзін-өзі бағалау. Оған сіздерге домбыраны таратамын. Екінші бағалау ол топ басшысы топтарға бағалау парағы арқылы бағаланады. Сол бағалау парағын таратамын. Үшіншісі мұғалім сіздерді бағалайды, яғни ашық журнал арқылы бағалау жүргізіледі. Өткен сабақта қайталау үшін сандықшаның ішіндегі сұрақтарға жауап берейік. Оқушылар кім шығады тақтаға? Жақсы, Арсен шыға ғой. А-ның минус n дәрісі тең 1 бөлінген А-ның n дәрісі өрнегі дұрыс па? Я, бұл өрнек дұрыс. Жақсы, жарайсың. Тағы екінші сұраққа кім шығады? Инабат келе ғой. А-ның n дәрежесі көбейтілген А-ның m дәрежесі неге тең болады? Негіздері бірдей болғандықтан дәрежелері қосылады. Өте жақсы. Тағы келе ғой. Тағы кім шығады? Ақерке келе ғой. Кез келген санның бірінші дәрежесі неге тең? Сол санның өзіне тең. Жақсы, өте жақсы. Келесіне келе қойыңыздар. Ақгүл келе ғой. А-ның n дәрежесі бөлінген А-ның m дәрежесі негіздері бірдей болғандықтан дәрежелері азайтылады. Өте жақсы. Тағы одан кейін сұрақтарға жауап берейікші, оқушылар. Келе ғой. Мирас келе ғой. Көрсеткіші 0-ге тең дәреже неге тең? Көрсеткіші 0-ге тең дәреже 1-ге тең. Жақсы. Тағы келе ғой, оқушылар. Жақсы, келесі сұраққа кім жауап береді? Жақсы, Аружан келе қойыңыз. А-ның n дәрежесінің m дәрежені дәрежеге шығару қасиеті дәрежелерді бір-біріне көбейтеміз. Жақсы, өте жақсы. Енді осы сандықшаның ішінде біздің сабағымыздың тақырыбы жазылыпты. Дәрежелік функция және оның қасиеттері және графигі. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы дәрежелік функция, оның қасиеттері және графигі. Сабағымыздың мақсаты, оқу мақсатымыз дәрежелік функция қасиеттерін білу. Сабағымыздың мақсаты дәрежелік функция қасиеттерін білу, түрлерін ажырату, төменнен және жоғарыдан шектелген дәрежелік функцияларды ажырата алу. Жақсы, оқушылар, бүгінгі дәптерімізді ашамыз. Бүгінгі күннің жадын жазып, тақырыбымызды жазайық.
Дәрежелік функция, оның қасиеттері және графигі. Жақсы оқушылар, жаздық па сабағымызды? Жазып болсақ, оқушылар, назарымызды тақтаға аударайық. Y тең x квадрат, y тең x-тің 4-ші дәрежесі, y тең x-тің 6-шы дәрежесі функцияларының графиктері берілген. Бұл графиктерге не ортақ? Графиктер o y осіне қатысты симметриялы. Графиктер 0, 0, 1, 1, минус 1, 1 нүктесі арқылы өтеді. Графиктер x минус шексіздік пен 0 аралығында кемімелі, x 0 мен плюс шексіздік аралығында өспелі. Графиктер төменнен шектелген және жоғарыдан шектелмеген. Функциялардың ең үлкен мәндері жоқ, және ең кіші мәні 0-ге тең. Графиктер оң көрсеткішті жоқ дәрежелік функцияларының графиктері. Натурал оң көрсеткішті функцияларда y тең x квадрат функциясының қасиеттеріне ие. Мұндай функциялардың графиктері y тең x квадрат параболасына ұқсайды. Y тең x-тің 2/1 дәрежесі функциясын қарастырады. Y тең x-тің 2/1 дәрежесі функциясының графигін сызайық. Графиктен байқалғандай, функция тек x 0-ден үлкен немесе тең кезінде анықталғандықтан, функцияның анықталу облысы теріс сандар жиыны болады. Функция жоқта емес, тақта емес және 0 мен плюс шексіздік аралығында өтеді. n тақ болған жағдайды қарастырады. Яғни y тең x-тің 3/1 дәрежесі. Функцияның графигі мынадай. Функция тақ және барлық сан осінде өспелі. n жұп болғанда x-тің 1 бөлінген n дәрежесі функциясы y тең x-тің 2/1 дәрежесі функциясы сияқты қасиеттерге ие болады. Және оның графигі y тең x-тің 2/1 дәрежесі функциясының графигіне ұқсас. n тақ болғанда y тең x-тің 1 бөлінген n дәрежесі функциясы y тең x-тің 3/1 функциясы сияқты қасиеттерге ие. Және графигі y тең x-тің 3/1 функциясының графигіне ұқсайды. Жақсы. Дәрежелік функция өмірде бізде қай жерде қолданылады екен оқушылар? Бактериялардың көбею заңында қолданылады, және де радиоактивті ыдырау заңы кезінде, шайнектің температурасының өзгеру заңында бізде бактериялардың көбеюі ыдырау заңында, өзгеру заңдарында дәрежелік функция қолданылады екен. Жақсы, олай болса, бізде y тең x-тің n дәрежесі түрінде берілген функцияны дәрежелік функция деп атаймыз. Мінекей, осы n бізде дәрежесінде тұр ғой, y тең x-тің n дәрежесі түріндегі функцияны біз дәрежелік функция деп атаймыз. n қандай жағдайда? 2k болған кезде және n 2k қосылған 1 болған кезде функциялардың бізде несі қасиеттері көрсетілген және графигі көрсетілген. Қасиеттері көрсетілген және графигі көрсетілген. n тең 2k болған кезде y тең x-тің 2k дәрежесі болғанда анықталу облысы бізде әрқашанда r-ге тең, мәндер жиыны 0-ден плюс шексіздікке дейін, жұптақтылығы әрқашанда ол жұп функция болады. Функцияның нөлдері x тең 0-ге тең болады. Өсу аралықтары 0-ден плюс шексіздікке дейін, кему аралықтары минус шексіздіктен 0-ге дейін. Үлкен мәні болар ма екен? Жоқ, болмайды. Ең кіші мәні ол 0-ге тең. Таңба тұрақтылығы әрқашанда мына жерде мінекей минус шексіздіктен 0-ге дейін, 0-ден плюс шексіздікке дейін оң болады. Енді екінші n тең k қосылған 1 болған кезде бізде функциямыздың анықталу облысы r-ге тең, функциямыздың мәндер жиыны r-ге тең, әрқашанда ол тақ функция. Функцияның нөлдері бізде 0-ге тең. Өсу аралығы әрқашанда функциямыз не істеп жатыр? Өсіп жатыр. Кему аралығы бар ма? Жоқ. Ең кіші, ең үлкен мәні бар ма? Жоқ. Яғни бұл жерде минус шексіздіктен 0-ге дейін функция теріс, ал 0-ден плюс шексіздікке дейін функциямыз оң болады екен.
Оқушылар жұптық тапсырма көгершін әдісі арқылы орындалады. Орындаймыз. Көгершіндерді таңдау арқылы жұптасып жұбымыздың тапсырмасын алайық. Келе қойыңыздар. Жақсы, тапсырмамыздың дескрипторы анықталу облысы және мәндер жиынын табады. Жұп тақтығы мен өсу кему аралықтарын табады. Графигін салады. Жалпы ұпайымыз тапсырманың 3 балл беріледі. Енді әрі қарап тапсырмамызды орындайық. Оқушылар жұптық жұмысты аяқтап болсақ, тапсырманы тақтада қорғайық. Кім дайын? Кел, Инабат, аяулым. Жұптық тапсырмада бізге берілген қасиет y-тен x-тің куб дәрежесі. Дескриптор бойынша анықтау облысы мен мәндер жиынын таптық. Анықтау облысы бізде r минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін, мәндер жиыны минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін. Жұп тақтығы мен өсу аралықтарын таптық. Жұп тақтығы бізде функция тақ, өсу аралықтары минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін, кему аралықтары жоқ. Графигі куб парабола. Жақсы, жарайсыңдар, өте жақсы, оқушылар. Келесі, кім? 3 балдарыңызды алдыңыздар, оқушылар. Дескриптор бойынша 3 балдарыңызды алдыңыздар. Келесі тапсырманы кім айтады? Жақсы, келе ғой. Арсен, Қамашай. Жұптық жұмысы бізге берілген тапсырма y тең x-тің 2-ден 1 дәрежесінің қасиеттерін табу. Ал дескриптор бойынша айтатын болсақ, анықталу облысы және мәндер жиындығын таптық. Анықтау облысы бізде 0-ден плюс шексіздікке дейін, және де мәндер жиыны 0-ден плюс шексіздікке дейін. Келесісі жұп тақтылығы мен өсу және кему аралықтарын табу. Жұп тақтылығы бізде жұпта емес, тақта емес, өсу аралықтары 0-ден плюс шексіздікке дейін, ал кему аралықтары жоқ. Және де графигін біз координаты жазықтықта сыздық. Өте жақсы. Дескриптор бойынша 3 балдарыңызды алдыңыздар. Жарайсыңдар, Қамажа, Арсен. Келесі жұптық тапсырманы бағалайық, оқушылар. Біріншісі өзін-өзі бағалау. Дескриптор бойынша 3 балдық бағаны өздеріңізге қойыңыздар. Екінші топ басшысы бағалау парағындағы топтағы мүшелерді бағалайық. Ал мен өзім ашық журналдағы бағаларды қояйын. Барлықтарыңыз дұрыс орындадыңыздар. 3 ұпай қоямын. Ақгүл 3 ұпай, Инабат 3 ұпай, Асемай 3 ұпай, Аяулым 3 ұпай, Мирас 3 ұпай, Бегаділ 3 ұпай, Арсен өте жақсы. Назеркеге 3 балл. Жақсы. Келесі тапсырмамыз топтық жұмысқа көшейік. Топтық тапсырма бірінші топқа берілетін тапсырма және екінші топқа берілетін тапсырма. Мінекей топтық тапсырманың дескрипторы көрсетілген. Жалпы ұпайы 2 ұпайды беріледі. Мінекей бірінші топтық жұмысқа, мінекей екінші топтық жұмысқа тапсырма. Жақсы, тапсырманы орындайық. Топтық тапсырмамыздың екінші тапсырмасы бар, яғни функционалдық сауаттылыққа арналған. Мына жерде бірінші тапсырма ол бірінші топтықты, екінші топты дескриптор арқылы біз 2 ұпайды жинауымыз қажет. Топтық тапсырманы оқушылар орындап болсақ, бірінші тапсырмасы 2 балды құрайды, екінші тапсырмасы 2 балды құрайды. Барлығы 4 ұпайды жинаймыз. Енді осы тапсырманы орындап болсақ, қай топ қорғайды өзінің тапсырмаларын? Жақсы, бірінші топ келе қойыңыздар. Топтық жұмыстағы бірінші тапсырмамыз бізге берілген функция y-тен x-тің 5 дәрежесі. Біз дескриптор бойынша дәрежелік функцияның қасиеттерін анықтадық.
Анықталу облысы r-ге тең, мәндер жиыны r-ге тең, жұп тұрақтылығы тақ, өсу аралықтары r-ге тең, кему аралықтары жоқ. Таңба тұрақтылығы 0-ден минус x-тен 0-ге кему, ал 0-ден плюс x-ке дейін оң. және де GeoGebra платформасында оның графигін салдық. Келесі тапсырма бізде функционалдық сауаттылық тапсырмасы. Бізге берілген тапсырма экономикалық есеп. Айталық, кішкентай бизнес иесі кітап сату арқылы табыс табады. Табыс TX кітап санына байланысты келесідей берілген. Дескриптор бойынша дәрежелік функция формасын дұрыс жазады және мәндерді дәл қойдық. Бірінші бізде егер кәсіпкер 10 кітап сатса, табысы қанша болады? Бұл жерде x мәні бізде 10, tx тең болады 5 көйті 10 квадраты бізде 500 шығады. Егер кәсіпкер 10 кітап сатса, табысы $500 болады. Егер табыс $125 болса, қанша кітап сатылған? Біз 5x квадрат 125-ке теңестіреміз. 5x-тен 125, x квадраттен 25, x-тен 5. Егер табыс $125 болса, сонда бізде 5 кітап сатылған. Өте жақсы, жарайсыңдар балалар. Отыра қойыңыздар. Келесі топ дайынсыздар ма? Келе қойыңыздар. Топтық жұмыстың бірінші тапсырмасы бойынша функция y тең 1 бөлінген x квадраттың қасиеттерін таптық. Дескриптор бойынша дәрежелік функцияның қасиеттерін анықтадық. Анықталу облысы минус шексіздіктен 0-ге дейін, 0-ден плюс шексіздікке дейін, мәндер жиыны 0-ден плюс шексіздікке дейін, жұп тақтылығы жұп, өсу аралықтары минус шексіздіктен 0-ге дейін, кему аралықтары 0-ден плюс шексіздікке дейін, таңба тұрақтылығы минус шексіздіктен 0-ге дейін, 0-ден плюс шексіздік аралығында функция оң. GeoGebra платформасында график сыздық. Келесі тапсырмамыз бар ма? Келесі екінші тапсырма функционалдық сауаттылық тапсырмасы. Бізге берілген тақырып ғылыми техникалық есеп. Бір бактерияның саны уақытқа байланысты n t тең 2-ның t дәрежесі формуламен өседі. Мұндағы t сағат, ал n t бактерия саны. Біріншісі, 5 сағаттан кейін бактерия саны қанша болады? Яғни t-ның орнына 5-ті қою есептейміз, сонда n 5 тең 2-ның 5-ші дәрежесі, сонда ол тең болады 32-ге. Яғни 5 сағаттан кейін бактерия саны 32 болады. Екінші, 128 бактерия болған кезде қанша сағат өткен? Яғни n-ның орнына 128-ді қою есептейміз, сонда 128 тең 2-ның t дәрежесі, сонда 2-ның 7 дәрежесі тең 2-ның t дәрежесі, t тең 7-ге. Сонда 128 бактерия болған кезде 7 сағат өткен. Жақсы, жарайсыңдар балалар. Өте жақсы, тамаша. Отыра қойыңыздар. Топтық жұмысты аяқтап болсақ, бағалайық. Бірінші, оқушылар өздеріңіздегі берілген домбыра әдісі арқылы өз-өзімізді бағалаймыз. Екінші, топ мүшелерін топ басшысы бағалайға, ал мен болсам ашық журналға бағалауды жүргізілейін. Тақтаға қорғаған оқушылар толық ұпай дескриптор бойынша 4 ұпайын жинады. Бағалайын. Ақгүл өте жақсы қатысты 4 ұпай. Инабат өте жақсы қатысты 4 ұпай. Асемай орында отырды 2 ұпай. Аяулымда өте жақсы 3 ұпай. Мирас қорғағаны үшін тақтада 4 ұпай жинады. Бегаділ 2 ұпай. Арсен 4. Келесі тапсырмамыз оқушылар жеке жұмыс оқулықтағы 12-де 2-ші тапсырманы орындаймыз. Y тең fx функциясының жұп немесе тақ болуын тексеріңдер деген. Дескриптор бойынша жалпы ұпай 3 ұпайды жинайды. Дәреже қасиеттерін қолданасыздар, жұп тақтығын табасыздар, дұрыс жауабын жазасыздар. Сонда бізде неше ұпай жинайды екенбіз? 3 ұпайды жинаймыз. Жақсы оқушылар, онда бірінші, екінші тапсырмаларына кім орындайды? Оқушылар тақтаға шығайықшы. Тақтаға шығайықшы оқушылар. Біріншісіне кім шығады? Бегаділ келе ғой. Екіншісіне Назерке. Одан кейінгі тапсырмаларына. Жақсы, тапсырманы орындайық. Келесі тапсырмаға Инабат Ақерке келе қойыңдар. Жақсы, тақтада орындап отырмыз ба? Маған берілген функция fx тең x-ің 11 дәрежесі. Жұп тақтылығын табу үшін минус x-ті қоятын боламыз. Минус x-ің 11 дәрежесі дәреже тақ болғандықтан
минус x алдына түседі. Жауабы тақ функция. Өте жақсы. Келесі. Жақсы, жарайсың, Бекжан, отыра ал. Екінші есеп функцияны табу үшін fx тең болады x-тің 9-дан 1 дәрежесі тең болады. Біз 9 дәрежелі түбірасты x шығады. Жұп тақтылығын табу үшін біз минус x деп аламыз. Тең болады 9 дәрежелі түбірасты минус x тең болады. Дәреже тақ болғандықтан минус алдына шығып кетеді. Тең болады 9 дәрежелі x. Жауабы тақ функция. Жақсы. Маған берілген функция fx-тен x-тің 12-ден 11 дәрежесі. Біз оның түбірасына 12 дәрежелі түбірасы x-ті 11 дәрежесі деп аламыз. Оның жұп тақтылығын табу үшін біз минус x-ті орнына қоямыз. fx минус x тең болады 12 дәрежелі түбірасына минус x-тің 11 дәрежесі тең болады 12 дәрежелі түбірасында минус x-тің 11 дәрежесі. Берілген функциямен шыққан функция сәйкес келмегендіктен жауабы бізде жұпта емес тақта емес функция шығады. Маған берілген функция fx тең x-тің 13-тен 12 дәрежесі. Жұп тақтылығын табу үшін біз минус x-ті қойып есептейміз. Минус x-тің 13-тен 12 дәрежесі тең болады 13 дәрежелі түбір асты минус x-тің 12 дәрежесі. Бұл жерде минус плюске айналады. 13 дәрежелі түбір асты x-тің 12 дәрежесі. Берілген функциямен бірдей болғандықтан жұп функция болады. Жақсы. Инабат та өте жақсы орындады. Ақерке де өте жақсы тапсырманы орындады. Дескриптор бойынша 3 ұпайларын жинадыңыздар. Өте жақсы жарайсыңдар балалар. Келесі тапсырмамыз сабаққа кері байланыс жүргізу. Leonapps платформасы арқылы біз нені тапсырманы орындаймыз. Жақсы. Келесі балалар мына жерге өзіміз сәйкестендіреміз, я? Келе қойыңыздар. Жақсы. Жақсы, жарайсыңдар, келе қойыңыздар тағы да. Жақсы, келе қойыңыздар. Арсен, Инабат, Ақгүл шықты, тағы Ақерке, Назерке, Аяулым. Өте жақсы, Аяулым. Тағы келе қой, Аружан. Өте жақсы, соңғысы қалды, е, Ақерке. Жарайсың дейді, сен шешімін таптың дейді. Өте жақсы балалар, кері байланысты орнатып болатын болсақ, келесі сабақты қорытындылап бағалайтын болсақ, бағалау жүргізетін болсақ, яғни бірінші өз-өздеріңізді бағалаңыздар домбыра әдістері арқылы. Қамажай 8 ұпай қойыпты, Арсен 10 ұпай, Ақерке 10 ұпай, Назерке 7 ұпай, Диас 7 ұпай, Аружан 9 ұпай, Инабат 10 ұпай қойыпты, Аяулым 8 ұпай, Бегәділ 7 ұпай, Мирас 8 ұпай, Әсемай 6 ұпай, кім? Ақгүл 10 ұпай бағалапсыздар. Енді келесі бағалау, яғни топ басшысын тыңдайық. Топтарыңыздың мүшелерін бағаладыңыздар ма, соны қорытындылап бағалау парағындағы бағалауларыңызды айта қойыңыздар. Арқылы мен өзімнің тобымның мүшелерін жұптық жұмыс, топтық жұмыс, жеке жұмыстардың ұпайлары арқылы бағалаймын. Инабат 10 ұпай, Аяулым 7 ұпай, Бегәділ 8 ұпай, Мирас 10 ұпай, Әсемай 7 ұпай, Ақгүл 10 ұпай. Өте жақсы. Келесі топ. Арсен, топ басшысы, айта қойыңыз. Топ мүшелерімнің ұпайларын айта кетсем, Қамажай 8 ұпай, Аружан 10 ұпай, Диас 6 ұпай, Ақерке 10 ұпай, Назерке 8 ұпай. Енді Арсен 10 ұпай. Жақсы, өте жақсы. Енді келесі мен өзімнің немді ашық журнал бойынша жалпы барлық сабақта қорытынды бағасын айта қояйын. Ақгүл 10 ұпай, Инабат 10 ұпай жинады, өте жақсы. Әсемай 6 ұпай жинады, Аяулым 9 ұпай жинады, Мирас 9 ұпай жинады, Бегәділ 10 ұпай жинапты, Арсен 10 ұпай жинапты, Қамажай 6 ұпай жинады, Аружан 9 ұпай, Диас 7 ұпай, Ақерке
8 ұпай Назерке, 8 ұпай жинапты. Өте жақсы балалар. Жарайсыңдар, сабақтарға өте жақсы қатыстыңыздар. Келесі, яғни сабақта жақсы түсіндіңіздер ме? Өз ойларыңызды рефлексия арқылы бізге орындап айта қойыңыздар. Өте жақсы деген түсіндім, жақсы деген түсіндім, әлі де іздену керек деген қызыл батырмасын барқы арқылы өздеріңіздің рефлексияларыңызды орнатыңыздар. Барлықтарыңыз келе қойыңыздар тақтаға. Өте жақсы. Оқушылар, үйге тапсырманы аламыз. Оқулығымыздағы 12-де 3-ші есепті үйге орындаймыз. Сабағымыз осымен аяқталды. Сабаққа қатысқандарыңызға көп рахмет. Сау саламатта болыңыздар.